Ал Қызылордада Қазақстанның үздік тауары облыстық көрме байқауы өтті. Отандық тауар өндірушілерді ынталандыруға бағытталған шараны ұйымдастырушылардың айтуынша, байқауға қатысушылар саны жылдан жылға артып келеді. Былтыр 17 компания өз өнімін көпшіліктің назарына ұсынса, биыл олардың саны 35-ке жеткен. Олжабай Шолақов байқауға биыл бірінші рет қатысты. Сәндік қолданбалы өнер мен кәсіпті ұштастырған шебердің дайындаған бұйымдары көздің жауын алады. Әрқайсының мазмұны терең. Мысалға мынау біздің жаңа зергерлік жұмыстар, мынау Қожақ Есауиамыздағы кесенеде көрнектер нақышталып жасалған. Ертеректе мынау қолөнер жақсы дамығанда бізде соны енді қазір жарыққа шығарып жатырмыз. Байқауға қатысушылардың ішінде кәсібін енді бастағандар да бизнестің майын ішкендер де бар. Жанзере жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өнімдерінің нарыққа шыққанына 10 жыл болып қалды. Олар тіккен арнайы жұмыс киімдері тек Қазақстан емес, ТМД аумағына да саудаланады. 2010 жылы ашылды. Қарамағымда 20-дан аса қыз келіншектер жұмыс істейді. 50-ден 60-тан аса киімдеріміз бар, өзіміз тігеміз. Киіміміз өте сапалы. Киім кешек, азық түлік, құрылыс заттары, алуан түрлі тауар. Мұның барлығы Қызылордада өндіріледі. Өңірде кәсіпкерлік саласы қарқынды дамуда. Бизнес бастау жобасы аясында былтыр 937 адам біліктілігін арттырып, 358 кәсіпкер мемлекеттік қолдауға ие болды. Ал биыл 1600 адам кәсіпкерлікті меңгереді. 2018 жылы аймағымызда жаппай кәсіпкерлік қолдау жылы болып жарияланды. Осы жаппай кәсіпкерлік қолдау жылы болып, бұл 3 жылға тағы да созылды. Жыл өткен сайын біздің жалпы бұл кәсіпкерлікпен айналсам, оқысам, білсем деген азаматтардың саны қатары көбеюде. Байқау көрмеге қатысушылар арасынан 3 аталым бойынша жеңімпаздар анықталды. Олар енді қазан айында өтетін республикалық сайысқа қатысады. Қызылордадан Ақерке Берікбекқызы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.